Қырым қожалығы адым-адым яны севиеге көтеріле. Шымдықы заманымызда яны бір мақсулатларыны яратқан заводлар да пейда ола. Сут мақсулаты есе қадыми вақытлардан вүджедумызға көч ве файда берген. Бүгін сіз іле «Вкусы России» ярышында іштірак әткен сут ве қашқавал заводынен таныш олачақмыз. Сут ве қашқавал заводы әрдайым ойс мақсулатларының кейфиетіне дықат айыра. Тамам «Вкусы России» ярышында бұтын Қырымда белли олған Жанкой заводының қашқавалы тағдым етілген. Бұ мақсулат бұйық цехлерден кечіп, тертіплі іш іле япыла. Заводның ойс қатты бір қанунлары бардыр. Ве біріншісі бұ кейфиетінің назариетідір. Қашқавал ясаған донатмалар әр заман мүкемелештіріле. Ішлеп чықарылуы әп артта. Қашқавалының чешітлері есе тек кошула. Недавно стартовал конкурс всероссийский «Вкусы России», в котором мы принимаем участие. На сегодняшний день данный конкурс позволяет многим компаниям, соответственно, вырасти и стать узнаваемым на территории России. Сут ве қашқавал заводына бір күн ішінде 450 тонна сут қайта ішлетіле. Сут мақсулатларының коллекциясы 100-ге қадар позицияларыны теш көлеті. Яни сары яқ, чешіт түрлі қашқаваллар, қатық, экші қаймақ, ірімчік ве иляхри. На сегодняшний день наши бренды, они узнаваемы на территории Крыма, пользуются высоким спросом. Данный конкурс позволит многим гражданам России познакомить с региональной продукцией, которая пользуется спросом в каждом регионе. Мы производим на сегодняшний день более 400 продукции в месяц. Ассортимент продукции достаточно широкий, он представлен в трех брендах, и мы производим как пластовые, так и сыры, полутвердые сыры. Ярышның іштіракчілері бұйық жиделікнен янашалар, ве ойс ішіні де яқшы білелер. Әр бір мақсулат ойс лезетінен айрыла. Қайт етмелі кей бұй ярыш 2 декабр күніне қадар девам етеджек. Шының үчін ойс реңіңізні де қырым мақсулатларымыз үчін беріңіз, ве істесалжыларымызға қол тұтыңыз. Қырым қожалығы бірінде ерлеріні қазансын. Иште бойле заводларының іші мұйымдыр, ве әлбетте мақсулатларының темізлігі, юксек кейфиеті ве лезеті да чоқ мұйымдыр. Біз ісе өзіне бетімізде Қырым заводларына ярышта бұйық муафақиетлер ве ғалибе қазанмақны тілейміз.